Жаңа жыл қарсаңында Түлкібас ауданында 74 отбасы қоныс тойын тойлайтын болды. Көп қабатты үш үй нұрлы жер бағдарламасы аясында бой тіктеген. Пәтер иелеріне кілт табыстауға өңір басшысы Жансейіт Түймебаев таулы аймаққа арнайы барды. 32 пәтерлік қос үйдің құрылысын корпорация Ақ Ордасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Әлеуметтік нысанның жалпы құны 300 миллион теңгеге жуық. Бұл пәтерлер бірінші кезекте ата-анасынан айырылған балалар мен бюджеттік қызметкерлерге табысталды. Елбасымыздың тапсырмасымен тұрғын үй бағдарламасы жүріп жатыр. Қаржы бөлінді. Мердігер компания уақытында салды. Сондықтан да құтты болсын. Меніңше бүгін 64 отбасы жаңа шаңыраққа кіреді, ие болады. Ең жақсы қуаныш осы деп ойлаймын. Састөбе кентіндегі пайдалануға берілген үйге іліккеннің бірі Нұрмақан Нысанбаев. Зейнеткер көптен күткен баспанасына қол жеткізіп, бүгін зор қуанышқа бөленді. Үш бөлмелі пәтер алып отырмын. Тамның іші өте жақсы, пәтері ашық кең. Солған пәтерлер өте жақсы, жылы, үй жылы, іші жылы, ыстық суы бар, газ, свет, бәрі жақсы соғылған. Рахмет өкізлерге. Балықты ауылында қос қабатты 10 пәтерлі үй пайдалануға берілді. Бұл шағын үй әлеуметтік қызметкерлерге арналып соғылған екен. Баспана ең әуелі ауылға жұмыспен келген жас мамандарға берілді. Өкінішке орай ауданның өзінің бюджеті әлі бұған шамасы келмейді. Түсініп жатқан салық оған шамасы жоқ. Орталықтан арна елбасымыз осы халықтың жағдайын дұрыстасын деп көптеген қаржы бөліп отыр. Соны мынау мамандар біледі. Ауылдың азаматтарына бизнесмендер еңбек ету керек. Салық көп түссе осында үйлерді өздеріңіз сала бересіздер. Ал мына ақшаның барлығын қазір мемлекет бөліп отыр. Мемлекет. Сондықтан да тағы да елбасымызға жаңа жылға деген сыйлық үшін рахмет айтайық. Жаңа жыл қарсаңында баспанаға мұқтаж түлкібастықтардың көңілі қошқа кенелді. Елбасы мұрындық болған мемлекеттік бағдарлама аясында 74 отбасы өз үйі өлең төсегіне қол жеткізді. Алайда ауданда әлі де баспанаға зәру 1300-дей азамат бар екен. Алдағы уақытта бұларды да баспанамен қамту басты назарда болады, дейді аудан басшысы. Түлкібас ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Мұқан Мұратұлы, Тұран Ньюс.